Баршаңызға қайырлы кеш тағы да. Бүгін бізде мағыналы подкасттың кезекті шығарылымы. Біз мағыналы подкаст қонақтардың өмір тәжірибелері арқылы сөздерге анықтама береміз. Біз деген ол мен және Олжас. Тағы да бүгін екеуміз отырып жарты сағат әңгіме соғатын боламыз. Yes, sir. Сәлем. Бүгінгі біздің тақырыбымыз әдеттер. Жалпы әдет деген не деген сұраққа жауап беретін боламыз. Жалпы әдет деген кезде енді что там уже нормально? Так, бірден бастап кетейік. Әдет деген кезде енді бізде әдет ғұрып деген сөзден тануымыз мүмкін, немесе қазірде енді жалпы қазақ тілді атым әдеттер деген сияқты кітаптар шығып жатыр ғой. Жалпы әдет сөзі сол привычка ғой, привычки белгілі бір қайталанып отыратын әрекеттер деп қысқаша анықтама беруге салуға болады, қысқаша қарапайым түрде. Қайталанатын қалай? Қайталанатын әрекеттер. Әрекет. Бірақ бір неден бастасақ, бір қызық ойдан бастасақ, бұрын негізінде неге қайталанатын әрекеттер деп айттым, өйткені бұрын карантин кезінде әдет және әрекет дейтін бір подкаст бар тұғын. Тек қана аудио подкаст. И оны тоже енді жақында шыққан ғой сол кезде. Бір өте аз тыңдарманы болған сияқты. Бір ары кетсе 100 ба. Қазақтарда да аудио подкаст тыңдау деген қатты немес қой, культураға сіңбеген ғой. И сонымен тыңдап жүретін, жаңағыдай активный подписчик болып тыңдап жүретін, короче, сол кезде сол жердегі хост, короче, мені бір күні подкастқа шақырды. Не шықты да, андай подписчикпен подкаст деген айдар шықты да, короче, пайды бізге де қосуға болады да. Да, по кайфу. Бізге келіп жатқан қонақтарымыз енді біздің сол класстастарымыз, достарымыз ғой, какой-то мере. Бірінші подписчиктеріміз. Сол кезде шақырған кезде андай сұрақ болады аяқ астынан. Типа сіздің қазіргі әдеттеріңіз қандай деп ше. И сол кезде мен айта бастаймын да, там кітап оқу, бір нәрсе деген сияқты. Сосын білмеймін қайдан келгенін, короче, андай ой айтам. То, что әдет деген, то есть мысалға Олжас қазір менен сұраса, сенің әдеттерің қандай десе, мен негізі әдеттерімді емес, қазір әдет қылып өзіме қалыптастырғым келіп жатқан нәрселерді айтам. Қысқаша айтқан кезде, мысалға менде кітап оқу әдеті қалыптаспаған, и мен айтам, қазіргі менің әдетім 30 минут кітап оқу дегендей. Бірақ ол менің негізгі әдетім емес. Әдет деген нәрсе до того сенің өміріңе сіңіп кету керек. Сен онсыз өміріңді елестете алмайсыңдай. То есть мысалға қазір мен Олжастан сұрасам, сен қазір әдеттерің қандай десем, оның айтатын нәрселері, скорее всего, енді мына әңгімеден кейін ол сәл ойланып жауап береді ғой. Бірақ негізі андай, қазір сен қатты неге детальға кірмей бір адамнан сұрайтын болсаң, ол жаңағындай енгізіп жүрген әдеттерін айтады да, новый әдеттерін. Мысалға біреу андай әдеттерің қандай десе, оң қолмен тамақ ішемін деген сияқты айтпайды ғой. Өйткені ол уже өмірге сіңіп кеткен де. Солай. Осымен подкаст бітті деп. Интересно. Сондай бір ой бар. Давите мысль, да, потом вопрос. То есть бұл жерден шығатын қорытынды, біздің әдеттеріміз, ол біздің былай не ғой, шәкәрім ба, бір айтады ғой несінде, сенің сөзің типа ойың сөзіңе айналады, сөзің әдетіңе айналады, әдетің сенің тағдырың деген сияқты. То есть ал тағдыр деген ол не ғой енді, прям біз ғой, по идее, саят деген ол, в общем, саяттың әдеттері тен саят деп ойлаймын мен, по идее. То есть мысалға мені определять ететін нәрселер, прям анықтауыш дей ма, қазақша қалай айтады, бірақ определяющий, короче, мысалға саят деген кезде еске не бірінші түседі, білмеймін, не еске түседі Олжас. Подкаст мысалға вторник сайын подкаст түсіретін бала деген сияқты да. Мысалға мен өмірімде бірақ подкаст түсірген болсам, адамдар мені там айтпайды подкастер деп та, өйткені сен бір-ақ рет түсіргенсің. А сен каждый апта сайын түсіретін болсаң,
уже сені адамдар подкастер деп таниды деген сияқты. И осыдан осыған ұқсас, бірақ то есть чуть-чуть осы бағыттағы бір мысль бар. То, что андай айтады да, мысалға Саят щедрый деп айтатын болса біреу, или мен өзім щедрый болғым келсе, мен андай бір рет пожертвование жасау жеткіліксіз, короче. То есть сен уже білмеймін, андай да нәрсе жоқ, или айтады ғой, мысалы сен бір әрекетті там 28 күн бойы жасасаң, ол саған уже привычка болып кетеді деген сияқты. Или біреу айтады 40 күн деген сияқты. То есть конкретно цифраға байланбаған, бірақ сен когда уже андай сен ол әрекетті жасауға минимальный кедергі болу керек қой ішіңде. Типа сен уже оңайлықпен жаңағы щедрость жасай алатын болсаң, то есть благотворительность жасай алатын болсаң, сол кезде сен щедрый адам болып уже не істейсің да. Саятқа щедрый деген не қосылады, короче, анықтама. Ал оған дейін сен просто пожертвование жасайтын адамсың да. Әрекет только. Әрекет, бірақ көп рет әрекет жасағаннан кейін ол уже сенде, сенің табиғатыңа сіңіп кеткеннен кейін ол сенің әдетің болып кетеді. И мен ойлаймын, то что адам әдетті қалай андай қиын қалыптастырған болса, и әдетті ұмыту тоже қиын. Ну, қиын дегенде прям андай жаман әдетпен то же самое. Бір күнді ғана типа темекі шегіп жүріп, сосын бір күн шекпей қалсан, ол сен все уже привычкаңды үздің деген нәрсе емес деген сияқты. Солай ол жеке с ним. Нет, то есть здесь, получается, вы вторую часть чуть первая часть понятно была, там әдет туралы айтып аттыңыз, да, а потом вот там әдеттің тағдырың адамды анықтайды. Вот это можно как-то вот там поставить, да, этот разделение. А потом во второй части что вы хотели донести? Типа, к чему это было? Дополняли просто, да, вы? Типа, как бы дальше разгоняли, да? Часть. Ну, примерно, да. То есть имеется в виду то, что әдет деген ол андай бір жаңағы 28 рет жасайсың или 40 рет жасайсың, и все, ол сен әдетің болып кетеді дейтін нәрсе емес. Жаңағы бір нелер бар. Пререквизиттар деймін ба, то есть шарттар бар, сен оны оңайлықпен жасай алу керексің деген сияқты. Или вот так, мысалға бір немен оңай болмаса да, может бір санмен көрсету керексің. Мысалға менде бір қызық не бар, жаңағы ютуберлар бар ғой, не үшін маған вообще жалпы ютуб ұнайды, ютуберство ұнайды, өйткені олар там біреулер бар да, жазып қояды нелеріне, жаңағы ютубтың андай баннер ма, биосына жазып қояды, каждую среду и пятницу новый видео деген сияқты. Ол уже көрсетеді өзін андай бір ожидание береді, и сол ожиданиясында тұрады, то есть сөз береді, и сол сөзінде тұрады дегендей. И мысалға ойлаймын то, что ол адамның солай мысалға 5 жыл бойы әр среда пятница сайын видео салуы оның уже белгілі бір качестволарын көрсетеді да, оның қандай адам екенін. То есть, конечно, ол өзі салып отырмаған болуы мүмкін, там просто таймер сияқты қойып қоюға болады ғой, жаңағы запланировать деген сияқты видеоны ше. Ол окей, там, но все равно это андай оңай нәрсе емес. 5 жыл бойы, 10 жыл бойы каждую среду новый видео выпускать, это өте үлкен еңбекті қажет етеді. Мысалы біз уже 2025-те бастағанымызға неше 7-ші апта болып отыр ма, біз уже бір рет өткіздік та, мысалға бір рет пропустили. Не пропускали мы? Неделю не пропускали? Не, мы сняли, но не выпустили же. Ну, это да. В плане паблишинга, да. То есть ол да бір скилл ғой негізі, типа андай қалайды, showing up, короче, бар ғой, типа сен тренировка жасамасаң да жимға бару керексің деген сияқты тема ғой. Ну, менің ойларым андай, мутный болуы мүмкін, примерно осындай айтқым. Ну, смотрите, здесь вот вопрос, где это было, әдет қылып қалыптастырғымыз келетін заттар. Ну вот даже, да, типа, где когда мы говорим про әдет, мы не говорим про текущие, мы всегда говорим про то, чего нету. То есть қолда бір 20 шақтат бар, бірақ біз орнын ешқайсысын әдет демейміз, біз мынау әдет, анау әдет, қолда емес заттар айтамыз. Значит, отсюда выходит, типа, мы не ценим свои привычки, и получается, у текущих привычек нету позитивных ассоциаций вокруг.
Есть нейтральные, либо, наоборот, плохие привычки. Блин, там, хочу пораньше вставать, хочу то, хочу это. И, ну, почему так получается? Типа, почему, то есть, почему нельзя говорить про текущие привычки тоже, как привычки? Ну, вот, именно, это вопрос не М. про вас конкретно, а про вообще, вот если к этому тезису, типа, мы в этом тезисе мы недооцениваем, просто списываем со счетов текущие привычки. Почему? Ну, жалпы адамның несі сияқты ол, натурасы сияқты деп па, адамның табиғаты андай жоққа жоқ нәрсеге фокусироваться ету дегендей. То есть жаңағындай ғой, сен ол әдеттеріңді сен әдет ретінде алып тұрған жоқсың ғой, типа сен само по себе солай болу керек. Даже андай ойлайсың, мысалға таңертең тұрып тісін жуатын адамдар бар ғой. То есть и бұрын мысалға 3 жасынан бері ата анасы уже қалыптасып тастаған да ол нені, әрекет, әдетті. И олар ойлайды, то что бүкіл әлем солай жасайды, и оны как бы әдет ретінде айту как бы ұят деген сияқты ше. Ну, то есть зачем оны айтып дегендей ше. Мысалға мен шын айтайын, ана чуть-чуть галаптың темасына кіріп кетсек болады. Мысалға Мгм. галапта сондай прикол бар. Сенің ең топ таланттарың бар ғой, Мгм. сен соларды по идее не осознаешь. То есть сен даже байқамайсың, өйткені сен бүкіл әлем солай жасайды деп ойлайсың. Мысалға, ну білмеймін, любой там хармони болсын, сен ойлайсың, то что бүкіл әлем негізі жаңағындай гармонияда өмір сүруді қалайды ғой негізі. Все же хотят этого деген сияқты деп ойлайтын мен өз басым. А Мгм. оказывается не так, короче. И Да. ол нәрсені тоже неміз қалай айтсам болады, адам просто андай не бар ғой, біз ойланғанда қазір қатты кетіп қалуы мүмкін, байқа. Короче, Мәке, андай мәке. Қатты префронтальная кора ма еді, короче, сен сонымен ойланасың ғой, Ага. и сенің ол жағында ондай информация вообще жүрмейді ше. Мысалға жаңағындай тіс жуу или тамақты оң қолмен жеу деген сенің негізі әдетің ғой по идее. Мгм. Бірақ әдет деген кезде мынау мына жаққа келмейді, ол информация мына жақта емес, походу арт жақта бір жерде тұр ше. Мысалға Мгм. мүмкін сол үшін адам байқамайды шығар сол нәрсені. И не істемейді, ана мысалға атомик хаббиста тоже айтады ғой, сен жаңа әдет с нуля қалыптастырғаннан гөрі сен қазір бар әдетіңе новый әдетті жабыстырып қою керек дейді да. Короче, типа тісім жуам, тісім жуғаннан кейін 10 минут спортпен айналысамын деген сияқты. То есть прям именно ваннаның ішінде деп қоюға мүмкін, қоюға болады да, чтобы типа андай less effort болу үшін. Мгм. И Мгм. сол идеямен мен келісемін, короче. Ну, не, я с этим полностью согласен. Вот, типа, вот эта ключевая часть, maybe because of little effort required, она, ну, многое пойдет, отвечает. Типа, бойында бар нәрсені әдет ретінде көрмейміз, и, ну, типа, вот, как бы, ну, я сейчас повторять ваши слова не хочу, но, типа, как бы, мы это не придаем ему значения, потому что вот мы думаем, весь мир же так двигается, не сахчай, типа, как бы, потому что у нас нету эфорта ради этого. То есть lack of effort именно в позитивном смысле. Нам не нужно напрягаться, чтобы, допустим, на английском разговаривать. Мы не видим в этом прям пипец per value, ще. Но тот, у кого этого нету, он в этом капец value видит. То есть вот little effort required много что поясняет. Так, есть вопрос, но он такой, чуть может тему в другую сторону загнать. Поэтому егер сұрақ болмаса мен соны қояйын, а так как бы пока оны қоймай қояйын. Қоя берейін ба? Жоқ, готи. Так, я что предлагаю? Давайте сначала вот то, что есть, соны бір нет жерік, да, бір қорытындылап жіберейік, чтобы вспомнить еще, что было. Типа әдеттер, қайталанатын әдеттер, әдеттер ол қайталанатын әрекеттер, әдет қылып қалыптастырғымыз келетін заттар, енгізгіміз келеді. Вот как бы разница между ними. Ана заттар, әдет қылып санамайтын заттар, олар өмірге сіңіп кеткен. Әдеттің тағдырын, адамды анықтайтын, сипаттайтын заттар. Сол затты жасауға минимальный кедергі. Опять же, вот типа мне нравится вот, как бы концепт внутри, что типа minimal effort, ну то есть minimum effort, минимум кедерга. Как бы это и есть наши привычки. Ну, ни у кого нет привычек, которые ему пипец тяжело даются, и он их делает. Типа, это всегда минимальный кедерга, это всегда little effort. И дальше, типа, әдет әрекет емес, әрекетпен, типа, нельзя путать его, и в том числе, там, ұзақ мерзімге баратын заттар, әрекеттер. И дальше уже бойында бар нәрсені әдет ретінде көрмейсің, көрмей
емес, көрмейсің, и maybe because of little effort required. Здесь у меня готово. Так, stop it, нigga. Ой, sorry. Қалай тоқтаймын? Былай ма? походу ана не Все? басу керек. Или онда емес Отменить? па? Сири емес па? Да, вот Siri қуып кетті. Я там не то что-то нажал. Все, вот это. Анау әдет дегеннен кейін. Эй, sorry. Әдет. Әдет ретінде көрмейсің, бла-бла-бла. Окей. Так, вопрос. Қоя берейін ба? Сізде сұрақ жоқ па? Да, жақсы мынау. Зачем вообще привычки существуют? Типа, здесь вот как бы, допустим, если догонять то, что вы сказали, типа, ол андай, істейсің, ұзақ мерзімге барады, оны істейсің. Почему вообще concept of habits exists? Почему такая вообще, типа, андай, актуальность? Допустим, мы же все говорим там вот, хорошие привычки тебя там, пипец, горы свернешь. Плохие привычки ты там будешь жалеть. Why habits exist, по-вашему? К чему это все? Ну, не сияқты жаңағы айтқандай, это определяющий нәрсе, сені анықтайтын нәрсе. То есть енді біз мысалы саят кім деген кезде оның әдеттері ол жерде көп рөл ойнайды. Мысалға жаңағы кітап оқитыны оқымайтыны дегендей ше. И именно әдет деген кезде мен есіме жаңағы қайтадан atomic habits деп айтады ғой мысалға. Хабит деген сен күн сайын жасайтын әрекет деп алатын болсақ, сен күн сайын негізі көп нәрсе жасап үлгермейсің. Ну, по идее, андай бір 40 активити жасау қиын мысалға. Бір 40 әрекетші. Сол үшін сен өзіңді не істейсің? Бір таңдау керек бір заттарды. И то есть андай ойлаймын енді бәріміз бір андай не ғой, бір мақсаттарымыз бар ғой, жеткіміз келетін. И адам типа қазір мысалға не үшін ол не? Қазір не үшін актуально? И жалпы былай адамдар түсінген сияқты то, что дисциплинамен ғана жетуге болатын бір мақсатқа. И дисциплина деген кезде ол в первую очередь әдет. Короче, маленькие, незначительные, но постоянные действия ғой. И сол үшін уже жаңағындай басқа сұрақтар шыға береді да. Жалпы әдет деген не? Оны қалай қалыптастырамыз? Жаман әдеттерді қалай не істейміз? Жаман әдеттерді қалай құтыламыз? Жаңағы трекинг деген мысалға үлкен тақырып бар да. Не істеу? Өз-өзіңді есепке алу. То есть бірандай жүргізу кәдімгі есепші. Ол керек па, вообще керек емес па деген сияқты әңгімелер. Қызық, өйткені это, кажется, и так до этого все понимали. Может, қазір 25 жасқа келіп, мысалға біз де түсініп атқан шығармыз, что әдетпен вывозить етпесең, андай 2 күнде, мысалға там бір айырып, 2 күн бойы отырып, бір нәрсені бір жетістікке жету қиын, короче. Дегендей. Да. Сол үшін сияқты. Я здесь могу добавить, вот мне последняя часть понравилась про вот big achievements, за день нельзя сделать 40 там вещей, и я тоже недавно с этим сталкивался, относительно недавно, там, жарты понял, что типа по идее у всех людей там есть одинаковые вещи, стартовые точки, и есть разные вещи. Допустим, разные там твоя семья, доход у них, там твое образование, короче, это разные вещи. Но из общего у нас у всех есть the same 24 hours a day. И эта мысль, она, конечно, она банальная, там все ее знают, но типа, these 24 hours, они решают капец много чего. И по идее, типа, вот как бы, все строится вокруг вот этих 24 часов, один кружочек, да? И типа, вот когда мы говорим, типа, Адам, Саят Калаяхтамис, это вот его вещи, которые он часто делает. И по идее вообще, в первую очередь, мы про жизнь же, типа, Саят сейчас в 25-26 лет, Саят там в 50 лет, 60 лет, мы когда его говорим, это его общий, именно его поведение каждый день за эти 50, 60, 20 лет, короче. Вот эти 50-20 лет, это равно один день до хрена раз.
И типа all we can control — это как бы what we do within the day. И даже здесь, внутри, когда мы идем, типа это 24 часа, кому-то много-мало, но прикол в том, что внутри тоже, там, из контролирующих тоже пойди мало. Мы все спим, типа 6 часов, 10 часов в день, короче, половины в салам. Дальше мы все кушаем, мы все там, ну, эти вещи я прям, Андай, засекал у себя там в таймерах, у меня там несколько таймеров есть, короче, прям, когда я кушаю, когда я там morning рутин, когда я там, короче, все, короче, делаю. И типа, когда их считаешь, что ли, понимаешь, на сон уходит до хрена времени, потом там, Андай, тамак, а нам на автоматические вещи есть, тоже уходит время, и их убирая, Мгм. у тебя пойдет как-то определенно, допустим, грубо, ну, чтобы легко было, там 10 часов. 10 часов, которые ты можешь контролировать, как оно пойдет. И только внутри них решает, по идее, то, как ты эти 10 часов проводишь, равно какую жизнь ты будешь иметь через там пару лет. И в этом прикол, типа, я начал там как бы очень как-то, очень, короче, как задротско к этому относиться, и прям, Андай, я начал контролировать и заполнять, короче, многие вещи этим. И потом, что я понял, М. типа, допустим, ты делаешь месяц, два, три, уже достаточно долго, ты понимаешь, по идее, типа, все настолько просто, все предельно просто, в плане, почему одни успешные, а другие нет. Типа, ответ просто в том, когда, типа, у меня есть свободное время, я там, ну, допустим, да, типа, чтобы не задаваться, типа, просто кітап оқуды, неде, метрода, автобуста, сондай бір, короче, жерлер істеймін, да, чтобы заполнять это время. Мгм. А в это Иә, время иә. другие, ну, хз чем занимаются, подкаст слушают, музыку, что угодно делают. И, типа, в этом прикол. One day — это, там, в сумме 25 минут ты там читаешь. Но за 3 месяца это выравнивается в большую сумму. And this is where this Мгм. 1% stuff, она тебя жестко забирает. И типа это только про касательно 25 минут в день, там касательно именно транспорт, transportation to work, from work. Дальше есть вещи там на работе, что ты делаешь, учишься, книги читаешь, чалишь, там спорт, не спорт, Мгм. все это. И потом ты понимаешь, либо типа this 1% a day, 1% in a day makes big difference, like in a month, in 2 months, 3 months, 5 years, и в этом вся разница, почему некоторые пипец, ну, простые, некоторые пипец там тигры. И короче, типа, мне вот все, что я рассказал, оно и, по идее же, это равно одет. Твои привычки Иә. тебя определяют. И вот, короче, типа, и все упирается вот как бы в... То есть то, что я сказал, и то, что вы сказали, оно вот начинается с точки, где вы говорите, типа, за день нельзя делать 40 вещей. Или we all have 24 hours a day. То есть нету в этом плане шорткатов. И Иә. единственное, что нас, ну, в какой-то степени, да, типа, такой чуть радикальный будет тейк, но, типа, единственное, что нас вытащит, это, по идее, наши привычки. Если они говяные, то, ну, it is what it is. Если они Иә. хорошие, то Батарея бір нәрсе ұтып алмасаң дейсің. да, да, Иә. да. И еще вот такой еще момент, они, типа, если вот они говяные, то как бы все. И is what it is. Если они хорошие, то, по идее, там тоже нету больших новостей. Типа, это не, it's not good news, по идее. Потому что привычка — это вот, Гарантия жоқ, короче. да, потому что, почему? Потому что это какой-то один маленький кирпичик. Ну, типа, это в день 15 минут, в день час, в день 2. Но когда мы говорим про, вот именно, видите, вот мы говорили про махсат, да, вот здесь. Махсат, там, как бы, вот, про махсат говорили, типа, махсат — это что-то прям большое, то, к чему ты идешь, там, ну, допустим, годами, месяцами, короче, it's a big stuff. Мгм. И ее такой за одну привычку, типа, за день мына 15 минут ішінде бір нәрке айырып жіберемін деген, это гонево не работает. Оно работает только так, типа, 15 минут в один день, но в сумме ты должен, ну, 1000 часов на это потратить, и ты собираешь эту 1000 часов по кирпичикам, then it's gonna work. То есть, типа, нету гарантий, но привычка — то, что тебя приведет туда. То есть, no shortcuts. Такой, короче, такой момент интересный. И просто от этого всего понимания как будто все стоит на свои места. Типа, окей, this is why some people successful, some not. Типа, твои привычки определяют тебя. Обратно соған керек. Мгм. Ей, Иә, анау қызық нәрсе бар, то есть жаңағы бәрімізде 24 сағат деген бар ғой, и плюс сол 24 сағатта не істейтініміз тоже плюс-минус өзіміздің қолымызда. Ну, примерно там 18 жастан кейін, плюс-минус сен универге түскен кезде, вот 24 сағаттың бәрін сен уже өзің не істей бастайсың да, бөле бастайсың. Вот сол кезде уже шешілетін сияқты сен қандай адам болатының ше. Типа, грубо говоря, сен бала кезде андай хат шешпейсің ғой, жаңағы ата ана қайда бар дейді, сол жаққа барасың, короче. Но жаңағы қандай әдеттерді таңдайсың, то есть сен по-любому таңдайсың бір әдеттерді ше. Типа жаңағы там инстаграм шықу деген, мысалға адам жаңағы метрода отыр да инстаграм шықып жатқанда, ол это же тоже әдет, по идее. То есть Да, он даже да. может и не этот. То есть миына оңай әрекет та, и ол оны уже күн сайын істеген. Мне это очень нравится. Таңдайсың Сен- дегенде ың болды Ой. десе. Мне это очень нравится, типа, сен, вот эта вот фраза. По-любому сен бір әдет таңдайсың. Түбінде сен таңдама, сен біреуін таңдадың. Вот эта идея мне очень нравится. Примерно не істейміз ба? Conclusion Да, давайте, уже время 7. summary. Так, что у нас есть? Мы говорили Көп нәрсе про... айтылған сияқты. Так, әдет ол қайталанатын әрекеттер.
әдет қылып қалыптастырғымыз келетін заттарды әдет деп айтаймыз, енгізгіміз келеді. мынау негізі не сияқты какой-то мере не дей салайық, бір андай превью дей ма, не дейтін еді андай префикс сияқты қылып қалдыра салайық. Да. Бұл дефинишнға қоспай қояйық. Да. Бірақ негізі мысалға мен қазір айтсам, менің әдетім қазір спортпен айналысу десем, андай да, значит, я в пути этого деген не ғой. Оны жазбай ақ қояйық, просто негізі дегенім ғой. Да, сейчас просто быстро ревью сделаю. Получается, мы говорили про өмірге сіңіп кеткен заттар, әдеттің тағдырың, адамды анықтайтын заттар, сол затты жасауға минимальный кедергі әдет әрекет емес, ұзақ мерзімге баратын зат. Бойында бар нәрсені әдет ретінде көрмейсің, maybe because of little effort required. Адам сипаттағанда оның әдеттері үлкен рөл ойнайды. Мақсат туралы айттық, дисциплина равно бірінші кезекте әдет, 24 сағат, и по-любому сен әдет таңдайсың деген заттарды айттық. Енді әдет дегеніміз күн сайын қайталанатын деп па, сөйтіп бастаймыз ба? Күн сайын қайталанатын әрекет қой негізі. Но бірақ қазір бір нәрсе қосамыз арасына. Адамды анықтайтын, жетістікке апаратын деп па? Жетістікке апаратын емес, просто ол негативный да әдет болуы мүмкін ғой. Да. Жоқ, адамның мінезін қалыптастыратын десек болады. Вот әдетің мінезің деп айтады. Сосын мінезің тағдырың деп айтады. Енді қысқартып жібердім. Кажется, сөйтіп айтады. Ну, не суть, короче. Главное то, что сен таңдайтын деп па жазсақ бола ма жерге? Да, тоже очень нравится. Әдет дегеніміз сен адам өзі таңдайтын дейді. Күн сайын қайталанатын кішкентай адамды анықтайтын кішкентай әрекеттер десек қалай болады екен? Просто мысалға мындай болуы мүмкін ғой. Мысалға сен или не обязательно кішкентай бол. Кішкентай, с этим согласен. Ну, мы имеем в виду, типа, атомик в этом прикол, она очень маленькая. Адам өзі таңдайтын, Өтір сияқты таңдайтыннан кейін. күн сайын қайталанатын, адамды анықтайтын кішкентай әрекет. А если вот без этого, например? Нет, по-другому, да? Окей, но здесь, да, 3 ключевые идеи как бы учтены. Адамды анықтайтын зат, даже 4. Ол кішкентай зат, адамды анықтайтын зат, күн сайын қайталанатын, и адам өзі таңдайды. Не дегенше, less minimum effort деген, типа, оңай әрекет десек. Адамға оңай деген. То есть просто оңай. Жеңіл, оңай. Оңай лучше подходит. Оңай әрекет. Жеңіл келетін әрекет. Все, оңай әрекет. Супер, брат. This is really like, yeah, 5 level definition. Андай қызық нелер ұнайды маған. Мысалға біз қазір әдет туралы сөйлесіп отырық та, и өзіміз уже аптасына, то есть апталықта әрекеттер болуы мүмкін ғой. Да. Біздің осы подкастымыз тоже weekly әрекет қой. То есть әдет уже болып кететін шығар бір күні. Иншалла, да. И то есть біз бұны өзіміз таңдадық, андай адам өзі таңдайтын деп тұр ғой. Біз өзіміз осознанно бұны таңдадық. Күн сайын қайталанатын болмаса да, апта сайын деп өзгертейік десе. Жоқ, ну, регулярность. Здесь смысл же в регулярности. Иә. Там, если можно кішкентай, оңай. То есть біздің подкасттарымыздың 30 минут болуы да бір не да? Чтоб әдет болып қалыптасу үшін біз 30 минут деп таңдадық қой. Какой-то мере. Ну, келіп тұрған сияқты. То есть андай біз әңгіме айттық, и как бы әңгімемізге сай әрекетті де жасап отырық бұйырса. И болашақта шынымен үлкен бір нәрсеге алып келсе, ну то есть алып келеді деп сенем, мен сол үшін жасап отырмын дегендей ғой. Енді ол рас тоже, жалпы екеуміз. Да, примерно. И сенің қазір тоже мысалға жасап отқан кішкентай нәрсең болашақта үлкен бір нәрсеге әкелетініне сену керексің да, короче. Мысалға
15 минут кітап оқыдым, и мен соңында там білімім артады деген сияқты ма, білмеймін. Да. Солай. Интересно, по идее, Уақыт болған получилось. секілді. Да, интересно получилось определение. Зачитали? Давайте, можно зачитать и зафиналить, давайте. и закончить выпуск. Хорошо. Бүгін біз осы анықтамаға тоқтадық. Әдет дегеніміз адам өзі таңдайтын, күн сайын қайталанатын, адамды анықтайтын кішкентай оңай әрекет. Когда не арикет, ай, Адим. Очень сильно. Все тогда, ребята, спасибо за attendance, спасибо за то, что смотрите, за то, что с нами. Мы продолжаем кушать это дерьмо. Ой, да, ой. Все тогда. Құрметті Жақсы. достар, сіздерге көп рахмет. Баршаңызға қайырлы түн деймін. Иә. Тағы да Сау көріскенше болыңыздар. келесі выпусктарда көрісе берейік. Цао.